Немістер басып алған Бородино ауылы стратегиялық маңызы зор объект болды. Оны қайтаруға кеңес әскерінің пулеметшілер ротасы жіберілді. Олар оң қанаттан соққы беріп 7 сағатта 5 рет қатарынан шабуыл жасады. Фашистерді 300-ден солдатынан айырды. Шегінуге мәжбүр қылды. Сөйтіп, ротаның көзсіз ерлігінің арқасында Бородино ауылы қайтарылды. Бұл дәл осы пулеметшілер ротасын басқарған Мәлік Ғабдуллинге Кеңес одағының батыр атағын табыстап жатқанда оқылған баяндамадан үзінді. Батырым Мәлік, беренім, жүйрігім, озған өренім, халқы сүйген қалаулым, жырымды саған төгемін деп жыралыбы Жамбыл өлеңіне қосқан қазақтың батыр ұлының ерліктері туралы естеліктер өте көп. Орыс жазушысы Борис Полевой соғыста жүріп жазған очерктерінің бірінде әйгілі генерал-майор Панфиловтың сол кезде-ақ таңғажайып ерліктерімен айналасын таңғалдырып үлгерген сарбаз Ғабдуллинмен алғашқы жүздесуін былай суреттейді. Өзінің көргісі келді. Сұңғақ бойлы, талдырмаш жасты Панфилов ұзақ айналдырып қарады. Шын айтқанда Мәліктің денесіне соғыстың әскери киімі әлі қонада қоймаған кезеді бол. Мәсағат, ғылым адама, жарайсың, жаман солдат болмассың деп Мәлікті өзіне қарай тартып алды да кәдуілгі орыс халқының әдетінше бетінен үш рет сүйді. Бұлардың қасында жақын тұрған адамдар көп езу тартпайтын. Салқын өңді атақты генералдың сыр бермейтін жүзінде әкелік қуаныштың лап бергенін байқап қалды. Сұрапыл соғыс біткен соң ғалым жазуша Мәлік Ғабдуллин майдандағы жауынгер тұлғасын көркем сөзбен кескіндеген «Алтын жұлдыз», «Менің майдандас достарым», «Сұрапыл жылдар» секілді шығармаларын жазады. Қазақ әдебиетіндегі мүйізі қарағайдай Сәбит Мұқанов, Мұхтар Әуезов секілді жазушылармен иық тірестіре жұмыс істеп жүріп, «Бесік жырынан» бастап батырлар эпосына дейінгі халық поэзиясының мәнін ашатын, балаларға тәлім тәрбие беретін бірнеше педагогикалық ғылыми еңбектерінде жарыққа шығарады. Халық батыры қоғам қайраткері ретінде де ел игілігі үшін еңбек етті. Ол 2-ші, 4-ші сайланған КСРО жоғары кеңесінің депутаты болған тұста ел аралап, қарапайым халықтың жай-күйін көзімен көріп, мұң мұқтажын тыңдаудан жалықпаған жан. Мәлік Ғабдуллин тек соғыстың ғана емес, ілім мен ғылымның, әдебиет пен мәдениеттің, қайраткерліктің үлгілі ардагері бола білді. Менің бүкіл өмірім, менің қаным мен қуатым адамдарға тиесілі. Жүрегім кеудемде соғып тұрғанда, тамырымда қанағып жатқанда, мен отан үшін, өзім ұл болған қазақ халқының бақыты үшін күресемін.